сәлеметсіздер ме? Мә, жаз келіп қалыпты ғой. Ендеше құлпынайдан тосап жасайық. Ең алдымен құлпынайларымызды ыдысымызға салып, жақсылап жуып аламыз. Тазартып, кішкене бөлігін алып қаламыз. Құлпынайымыздың үстіне қантымызды салып, қолымызбен мұжып алатын боламыз. Қайнатуға жібереміз. Қайнатқанда араластырып тұрамыз. Осылай көбігін алып, араластырып тұрамыз. Міне, дайын болды. Оның үстіне кішкене алып қалған құлпынайымызды салып, араластырамыз. Банкілерімізді буған немесе пешке кептіретін боламыз. Ал біз пешке 15 минуттай кептірдік. Тосабымызды банкілерімізге құйып аламыз. Екіншісіне құямыз. Міне, құйып алдық. Енді қапақтарымызды ыстық суға салып аламыз. Қапақтарын осындай арнайы жапқышпен жауамыз. Жауып алдық. Міне дайын болды. Тосаптарымыз, жасап көріңіздер, өте тәтті, керемет болып шығады. Лайк басып, комментарий жазып тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де мен сіздерге кеңес беремін. Осындай арнайы жапқышпен қапақтарын жауамыз. Ас болсын.